Көкшетау қаласының тұрғыны Султан Едігеге шұғыл түрде көмек керек. Бұған дейін қолашық жомарт жандардың көмегімен Стамбул қаласында ота жасалып, аяққа тұрған азаматтың дерті қайта ушықты. Алматы қаласына арман қуып кеткен жерлесіміз Сүнірбе Бәрәк университетін тәмамдаған. Үйге қайтар жолында Султан Едіге отырған қоғамдық көліктің алдынан жеңіл автокөлік кесіп өтіп, жол көлік оқиғасына түседі. Салдарынан көкшетаулық азамат аяғынан қатты соққы қалып, Юинг саркомасы диагнозы қойылады. Аяқ сүйегінде ісік анықталып, өңірлік ауруханалардың табалдырығын тоздырған туыстары дертіне ем таппаған. Керісінше, біліксіз дәрігерлердің жасаған ем-домдары ауруды асқындырып жіберген. Көкшетаудан кейін онкологияда жатып шықты, Алматыға барған институт онкологияға. Сонда ашық ранамен барған. Сол кезде как раз ол Нұр Мұбаракта оқып жүрген университетте. И сол Нұр Мұбарақтың студенттері, имамдары, мұғалімдері бәрі көмектесіп, видеолар таратып, мешіттермен сөйлесіп, Көкшетауда тілшілерді шақырғанбыз, сол видеоны олар тоже таратып, бүкіл жерге Қазақстанға солай көмек сұрағанбыз тілшілер арқылы. Сол барлық жомарт жандар көмектескен бізге уже сол институт онкологиядан кейін уже бір 2-3 күн жатқаннан кейін уже смогли Стамбулға ұшуға. И вот Стамбулда уже сразу анализдер алып, 2 күн диагноз чуть-чуть по-другому қойған Қазақстанға қарағанда, чуть-чуть неправильно там. И бастаған химияны бастаған бірінші курсын получается ол 3,5 күн жатқанбыз. Сағат азанда 10-нан бастап кешкі 8-ге дейін жатқан, высокодозный химия алған. Солай 3 күн подряд жатқан. И 4-ші күні уже выписывали. Солай 3 рет химия алып, сосын ота жасалған. Протез қойылып. Түркия елінде жасалған операцияға қайырымды жандар 25 мың доллар қаражат жинап берген. Қатерлі ісіктен айығып, аяғына тұрған Султан Едігенің арманы орындалды десе де болады. Туған жеріне оралып, халыққа қызмет көрсету орталығынан жұмысқа тұрады. Бірақ қуанышы көпке созылған жоқ. Араға 4 жыл салып, аяққа салынған протез сынып, жарасы іріңдей бастаған. 5-ші қабата тұрған үшін көп нагрузка кетеді аяққа. Сөт салмақ 5-ші қабатқа көтерілу, түсу, сосын өзім жалғыз тұрған үшін көп ауыр заттар тасын, темір шыдамай астына түсіп қалды. Сосын 22-ші жыл остеомиелит 2-ші диагноз пайда болды. Остеомиелит ол анау сүйектің іріні, гной костномоз, сол сүйектің іріні пайда болды 22-ші жыл. Қатерлі ісіктің бұл түрі сүйектердің ауыр инфекциялық дерті. Султанның жағдайында сүйек іріңдей бастаған. Онымен қоймай, аяқтың еті жұқарып, іріңі сыртқа шыға бастады. Ішкі ағзалары да сыр бере бастаған. Өңірлік дәрігерлер операцияның бұл түрін жасамағандықтан одан бас тартып отыр. Олардың айтуынша, ондай протез елімізде жоқ. Сондықтан Стамбул қаласында ота жасаған дәрігеріне қайта жүгінгенің жөн болар деп кеңес берген. Амалы таусылған жерлесіміздің қалтасы көтермейтін операция жасату үшін халықтан көмек сұраудан басқа шарасы жоқ. Халықтан сол көмек сұрауды. Өткен әр секунд маңызды. Асып кетті ауру. Тезірек қаражат жинап, Стамбулға отаға бару керек. Оқысымен келістім бөлмәрі. Султанның барлық анализі шетел дәрігерінің қолында. Олар оны қабылдауға және қажетті операцияны жасауға әзір. Тек 20 мың доллардай қаражат қажет. Аяқты аман алып қалу мүмкіндігі де бар деген болжам айтқан мамандар. Сондықтан туған туыстары Қазақтың қайсар ұлын аяққа тұрғызу үшін қайырымды жандардан көмек сұрайды. Лиза Гүлшаменова, Дархан Мүжібаев, Көкше, ақпарат.